Şögerip şiyeliге tüyüңізді, келіп сіз үйге тастап еңізді. Ерініңді шиедей деп отырсам, қашырмайын деп едім киеңізді. Айтыстағы ең жасы болғаннан соң өзіңе жұптап қойдым міне бізді. Тәттіге балағана құмар болат, менен басқа кім жейді шиеңізді. Хайла-ли лилла лилалевай. Әй бала, саған не болды? Қызық қой мына қылығың. Түсінбей қалдым бұлылдың шиелідегі шырылын. Шиеңнен бүгін жеймін деп шие бөрідей ұлыдың. Еркектің кегін алсын деп айдап салды екен мұны кім? Оны саған жеу қайда, сүйегі қатты болмай ма, татсаң да тәубе шырынын. Иесі бар ғой шиенің, соны білмей ме бұл інім? Қайдағы жоқты жеймін деп қақалып қалма құлыным. Айтыста өтті Айнұрдың, тартыспен талай тағдыры. Тағдырым қалай болса да, жаратқанның сол жарлығы. Қойдай қып бәрін қырдың деп, естілді-ау сөздің қалдығы. Бегарыс балғын бектердің, жарасқан бізбен ән жыры. Ринат пен Айбек Мұхтарлар көтере білген бағамды, естілмей сөздің қалдығы. Қойдай қып қырдың дейді ме, көңілдің бұлма тарылығы. Қасқыр боп кімді жеп қойдым, өлмей ақ жүр ғой барлығы. Ал енді Найман қызбен шығып тұрмын, сізбен бірге халықтың тілеуі. Ағайын екеумізді қатар қолдап, жаныма жаға қоймас күйені де. Сүйекке қақалардай не болыпты, жаңағы айтқан сөзіңіз жүйелі ме? Мен қазір тас жайнайтын шағымдамын. Қақалмаймын сүйектің біреуіне, тек шырынды татасың деп қоясыз. Бұл да беріп тұрғандай сый өңіме, өтпесең өңешімнен өтпей ақ қой, оныңа дидар жанып күйеді ме? Маған сол шырыныңнан татсам болды, сүйегі қала берсін күйеуіңе. Хайла-ли лилла лилалевай. Бұл Айнұр қақалма деп қақаңдайды, өз оқтаған мылтығын аталмайды. Әзіл үшін барлығын айтқаным ғой, қылыш тіл қынтыбінде жаталмайды. Дейсің ғой алақандай жай бір түйір, ешқашан өңешіңнен өте алмайды. Қақал деп жас баланы қарғағанша, неге айтпайсың сен келген шақар жайлы? Жеуге келсе алдына жан салмайтын, астанаң осы күнді жақан қайғы. Ағайын бізде осы ең қызығы, шын ішіп жеген қылмыскер атанбайды. Жас бала сүйек жүтсе көре қалады, шын жемқордың бет айтуға баталмайды. Шие жұтқан бөпелер қақалып қап, түйе жұтқан көкелер қақалмайды. Хайла-ли лилла лилалевай.
Найманның жүрмейтін жері жоқ екен. Дидармен шықсаң қалжыңның қайнайды ылғи қазаны. Соңғы кездері бұл үнім болып жүр қатты мазалы. Не жыны барын білмеймін, құлпырған қыздар тұрғанда әйелге түсет назары. Ақмарал менен айтыса кіріп қалады ажары. Күміс гүл менен шыққанда тарқамай қояд базары. Сарамен шықсам қалжыңның кенін қазады. Мені де сұрап алыпты айтатын көп ау мазағы. Абайласаңшы сен бала, әйелдің көп қой азабы. Аңқау қыздарың біз емес, жүкіңде солай жазады. Кеудесін қаққан талайдың әйелден болған ажалы. Келіншекке қалдың деп нақтыр еліп, келіншекке қалдың деп нақтыр еліп, тебесің басымдағы бақты келіп, өзіңді сұрап алсам айып бекен. Өйтіп отырмаңыз қатты болып, қарным ашқан кезде жүгіремін, ағалар отырғызған бақты көріп. Неге екенін білмеймін, өзгелердің әйелдерін тұрамын жақсы көріп. Біреудің бақшасында тұрған алма көрінетте тұрады, тәтті болып қайла лилилла лилилла. Талайға ажал құштырдың, мағанда дайын оқ бар ма? Әйелдер менен шығат деп, дайынсың мені соттауға. Мен байғұста негінна, түспейді қыздар көп қолға. Қайда барсам келіншек, бұларда аллау шек бар ма? Сендермен шыққан шын қиын, мен келдім сондай тоқтамға. Әйелмен түссең көк барға, даяр ғой мылтық оқтауға. Сол жүрсін ағаң айтқандай, әйелден ыстық от бар ма? Қарғағың келсе біреуді, әйелмен айтыс деп қарға. Айнұр мені қызықтан қақ демес пе? Қазақтың әр баласы ат жемес пе? Ақиқатты айтпа сен өспейсің деп, Дидарды шақырмаңыз босқа кеске. Ақиқатсыз айтыстың не мәні бар? Бұл айтылған ойымыз нақты емес пе? Өтірік сөз балдан да тәтті болады, ал ақиқат удан да аш емес пе? Сондықтан молан айтып қорқытпаңыз, мен құлақ тұра алмаймын бос кеңеске. Жалған айтып жер басып жүргенімше, шындық айтып өлгенім жақсы емес пе? Қайла лилилла лилилла.